Тәуекелді бағалау бұл кез келген бизнес жоспардың ең маңызды бөлігі. Көпшілігі бизнес жоспарды әзірлеген кезде осы кезеңді айналып өтеді. Ешкімде жаман жағын ойлағысы келмейді, оның ішінде бизнес күйіп кетеді дегенді. Осы үшін де тәуекелді бағалау сияқты рәсім қажет. Егер сіз өз бизнесіңізде қандай тәуекелдер болуы мүмкін екенін ұғынатын болсаңыз, бұл олардың пайда болуын төмендетуге көмегін тигізеді. Бизнесті бастағанда қайткен күнде де сіздің минимум ақшаңыз бен уақытыңызды жоғалту қаупі бар. Риски на самом деле просчитываются, продумываются, анализируются. То есть для этого нужно изучать весь процесс. То есть если нельзя строить бизнес, не обдумав его, не просчитав. Нужно понимать всю свою технологию, как ты будешь это производить, что для этого требуется, с какими моментами ты можешь столкнуться. Сіздің бизнесіңізде туындауы мүмкін деген тәуекелдердің кей санаттарын қарастырып шығайық. Нөмірі бірінші тәуекел – жобаның толық қаржыландырылмауы. Бұл кең таралған тәуекел кәсіпкер бизнесті іске қосу және табысты жұмыс істеу үшін қанша қаражат жұмсалатынын дұрыс есептемеген кезде туындайды. Мәселен, ол жабдықтарға, үй-жайға жұмсалатын ақшаны санайды, бірақ айналымға керек ақшаның жайын ойламаған. Нәтижесінде тауардың келесі топтамасын алуға ақша жетпей қалады да бизнес тоқтап қалады. Осы тәуекелдің қалай алдын алуға болады? Өз бизнесіңіздің әрбір тетігін есептеу керек, сондай-ақ күтпеген шығындарды ойластыру қажет. Нөмірі екінші тәуекел – өндірістік тәуекел. Бұл тәуекел ескірген жабдық уақытылы алмастырылмаған кезде және шығарылатын өнімнің сапасы мен технологиялық үдерісі бақыланбағанда туындайды. Тәуекелді болдыртпау үшін бизнес жоспарды жасау кезінде сарапшылармен немесе сіздің бизнесіңізге ұқсас бизнесі бар адамдармен кеңесу қажет. У нас был один проект очень крупный, я анализировал, покупал оборудование для переработки зерна. Технологически такой цикл сложный, переработки зерна, по-моему, глютен или вот что-то такое, сейчас не помню точно, кажется, глютен. И оборудование часть поставлялась с Европы, часть оборудования поставлялась с Китая комплектующие, то есть определенные какие-то комплектующие. Начинают все это собирать, у него начинают идти нестыковки. Хотя специалисты приезжали и этой компании. Оборудование не запускается, вернее, она работает со сбоем. Вот это структурный риск, производственный, да, риск связан с производством. Нөмірі үшінші тәуекел – коммерциялық тәуекел. Бұл тәуекел жанармай бағасының өсуі, коммуналдық төлемдер және жеткізушілердің сенімсіздігі сияқты сыртқы факторлардың әсерінен туындайды. Бұл тәуекелді азайтудың үш жолы бар. Біріншісі әртараптандыру. Шикізатты әртүрлі жеткізушілерден сатып алмаңыз. Бірнеше көлік компанияларының қызметтерін пайдаланыңыз. Тауарлардың бірнеше түрін өндіріңіз. Яғни бір нәрсеге ғана шоғырлануға болмайды. Екінші әдіс лимиттеу. Ақшаның бәріне бір ғана жеткізушіден тауар сатып алуға болмайды. Лимиттер орнату керек. Мысалы, сіз бір компаниядан ең көп дегенде 500 мың теңгеге тауар сатып аласыз, бірақ көп емес. Үшінші әдіс – сақтандыру. Сіз, мысалы, жүгіңізді бүлінуден немесе көрсетілген қызметке ақы төлемеуден сақтандыра аласыз. Сақтандыру компаниясы көп. Қазақстандық сақтандыру порталын қараңыз, ол жерден сақтандыру компанияларының тізімін, байланыс нөмірлерін ала аласыз. Сонымен қатар осы тақырыпқа байланысты көп мағлұмат аласыз. Нөмірі төртінші тәуекел – бизнестің бәсекеге қабілеттілігін төмендету. Тәуекел шығындарды азайту мақсатында өнім көлемін дұрыс есептемегенде пайда болуы мүмкін. Мысалы, сіз тым көп өнім шығарып қойсаңыз, ол қоймада жатып қалады. Немесе сіз тауарды тым аз өндіресіз, ал жалақы төлейтін қызметкерлердің саны көп. Бұл тәуекелді болдырмау үшін мамандардың көмегімен сауатты есептеулер жүргізу қажет. Допустим, ты заложил, что у тебя булочки будут печься вот таким способом, да? Вот, и в принципе купил оборудование, но не просчитал все риски, допустим, не просчитал, что на этом оборудовании ты можешь делать только один вид продукции, только булочки, а там захочешь булочки с каким-то ингредиентом, добавив мак или варенье, и на этом оборудовании уже этого делать нельзя, либо нужно менять сам процесс производства. Но если ты собираешься увеличивать ассортимент, либо менять свою продукцию, тебе нужна тогда условно универсальная духовка. Вот. И точно так же тебе нужно и оборудование, предполагать, какое оборудование тебе понадобится. Либо, возможно, ты просто не учел весь процесс, то есть, условно, ты продумал, как ты будешь печь,
вот, но при этом не учел, что там нужна для этого вентиляция в твоем помещении. Нөмірі 5-ші тәуекел. Брендке сенім жоғалту. Бұл тәуекел сіз шығаратын өнімнің сапасын нашарлап, тұтынушы өнімнен уланса немесе бәсекелестер сізге қарсы ақпараттық соғыс жүргізсе іске асады. Сіз бұл тәуекелді өндірістің санитарлық және зертханалық бақылауын күшейте отырып, сонымен қатар көпшіліктің тарапынан сіздің өніміңіз туралы айтылған жағымсыз пікірлерге уақытылы жауап беру арқылы тия аласыз. Нөмірі 6-шы тәуекел. Жұмыскерлерді тартып алу. Сіздің кәсіпорында мансаптық өсуді ынталандыру, марапаттау және көтермелеудің басқа да түрлері болмаса, керісінше нашар психологиялық ахуал етек алып, жалақы көтерілмесе, жұмыскерлеріңіз бәсекелестерге кетіп қалуы әбден мүмкін. Егер сізде қызметкерлерге сыйақы, мадақтау, үздік қызметкер атағы сияқты көтермелеу әдістері және әлеуметтік пакет болса, онда тәуекелден айналып өтуге болады. Мысалы, фирма шипажайда емделу ақысын төлеп берсе, тіпті тамаша болады. Қызметкерлерді басқару туралы нөмірі 5-ші сабақтан біле аласыздар. Нөмірі 7-ші тәуекел. Бәсекелестер тарапынан болатын күрестің заңсыз әдістері. Өз кәсіпорныңыздың қауіпсіздігіне көбірек көңіл бөліңіз. Дабыл, бейнебақылау, күзет қойыңыз. Сол кезде әділетсіз бәсекелестерге цехтың ішіне зарарлы өнімді лақтырып кетуіне немесе басқа да әдіспен зиян келтіруге мүмкіндігі аз болады. Айтпақшы, бәсекелестеріңізбен дос болуға тырысыңыз, олармен келіссөз жүргізіңіз. Кейде өзара қақтығысқанша бір мәмілеге келген әлдеқайда оңтайлы. Нөмірі 8-ші тәуекел. Форс-мажор. Бұл алдын ала болжанбайтын және есептелмейтін тәуекел. Мысалы, дүлей апат, ауа райы, саяси ахуал, валюта бағамы. У меня в опыте было в Акмолинской области предприниматель построил придорожный сервис, вложил туда деньги, а потом начали строить новую дорогу Астана-Петропавловск, и дорога ушла по другому маршруту. И, по сути, предприниматель не отбил те деньги, которые вложил в этот бизнес. Жаңалықтардан хабардар болып жүріңіз. Айтылып жатқан әңгімелерді тексеріңіз. Мұның бәрі тәуекелді азайтуы мүмкін. Мысалы, сіз ірі қара малмен айналысасыз делік. Біреулерден жақын аралықта ауа райы күрт суытатын және боран соғатын естисіз. Бірақ осының алдында күннің көзі жарқырап, температура жылылықты көрсетіп тұрған. Мал қорадан 50 шақырым жерде жайылып жүр. Ауа райы туралы ақпаратты арнайы сайттардан қарап отырыңыз. Мысалы, Гисметео. Егер ақпарат расталса, онда жедел малды қораға айдап әкеліңіз. Осылайша малыңызды тұтастай сақтап қаласыз. Бизнес жоспарда барлық тәуекелді сараптайтын болсаңыз, жұмысыңызды біршама жеңілдететін боласыз. Өйткені алдын ала бизнесіңізге қандай қауіп төнуі мүмкін екенін білесіз. Тіпті барлық тәуекелге тойтарыс бере алмасаңыз да оларды ақшамдай аласыз. Келесі сабақтарда кездескенше.